Биыл қазақ киносының «Інжу маржаны» Қыжыбек фильмінің көрермен назарына ұсынылғанына 54 жыл толып отыр. 1970 жылдан көрсетіліп келе жатқан шоқтығы биік туындының режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген өнер қайраткері Сұлтанахмет Қожықов, сценарий авторы Қазақстанның халық жазушысы Ғабит Мүсірепов, әуенмен әрлеген дирижер-композитор, халық қаһарманы Нұрғиса Тілендиев еді. Жылдар өтсе де халық жадынан шықпаған классикалық туынды биыл алғаш рет кинотеатрдан көрсетілді. Қазақфильм киностудиясының ұйымдастыруымен өткен шара «Қозы көрпеш, баян, сұлу ғашықтар» күніне арналған. Кино көрсетілімге 200-ге жуық адам қатысты. Фильмде басты рөлдерді сомдаған Қазақстанның еңбек ері Асанәлі Әшімов пен Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Меруерт Өтекешова сөз сөйлеп, халыққа алғысын білдірді. Атап өтетін жайт, көрсетілімнен жиналған қаржы толықтай тасқын судан зардап шеккен отбасылардың қажеттілігіне жұмсалады. Ал экранды көріп білдім басқа. Бұнда оператордың, суретшілердің, костюмердердің, гримердердің жұмысы толық көрінеді. Вот сол жағында бұл ұтымды. Ұйымдастырушыларға рахмет, бұны жылда ұйымдастырып тұру керек. Кино күні деп, махаббат күні деп. Қыжыбек халыққа жылда осындай бір декада жасап, бүкіл Қазақстанды аралатып елді афишасыменен біздер тұрған дұрыс барып аралатып сөйтіп көрсетіп жасап қуағым. Мен үшін ол үлкен қуаныш жалпы айтып атқан. Бүкіл сол 50 жыл өтті, білесіз. 50 жылда қанша жастар өсті. Сол тарихи білсін деп, ұмытпасын деп, осы кино арқылы көрсе, менің ойымша олар тарихи Қазақстанның жақсы білуші еді.